Бүгін қазақ фольклорының баға жетпес бабалар сөзі туындысының тұсау кесер өтті. 100 томнан тұратын бұл ұлттық мұра, мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында елбасының бастамасымен жүзеге асқан. Фольклор барлық елде бар. Алайда дәл ұлттық байлықты бір жерге топтастырып, жүйелеп, ғылыми тұрғыда текстологиялық жұмыс жүргізіп, 100 том етіп жарыққа шығарған Қазақстан алғашқы ел. Осыдан 10 жыл бұрын өзінің Қазақстан халқына арнаған жолдауында елбасымыз кең ауқымдағы мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасын жасауды тапсырып, осы бағдарламаның шеңберінде Қазақстандағы барлық тарихи мәдени ескерткіштерді реставрациядан өткізіп, Қазақтың бай фольклорлық мұрасын жинап, жүйелеп, басып шығаруды тапсырған болатын. Дәл осы бағдарламаның шеңберінде Қазақтың мың әні, Қазақтың мың күйі сияқты үлкен ауқымды жобалар жүзеге асты. Енді мінекей 100 том күйінде қазақ халқының ауыз әдебиетінің інжу маржандары жинақталып, халқымызға жол тартып отыр. Бұл қазақ халқының бай фольклорын зерттеуге ұмтылыс жасаған жастарға, ғалымдарға жаңа мүмкіндіктер туғызады деп нық сенемін. 100 томдықты зерттеп жариялау үшін Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының мамандары 10 жылда еңбек еткен. Мамандар бұл фольклорлық туынды қазіргі жастар мен келесі ұрпаққа асыл мұра болып қалатын баға жетпес дүние дейді. Фольклор деген саланы кең мағынада түсінеді. Бұл тек қана әдеби тұрғыдан ғана емес. Халықтың санасында, елдің аузында жүрген нәрселерді фольклор деп ауыз шыққан. Бұл томдық қазіргі ұрпақтан гөрі келесі ұрпаққа керек деп болады. Алғашқы томы 2004 жылы, ал соңғы томы өткен жылдың 90 айында оқырманға жол тартқан үлкен еңбектің 20 томы батырлар жырына, 13 томы тарихи жырларға, 7 томы діни, 13 томы хикаялық, 8 томы ғашықтық дастандарға және 5 томы ертегілерге арналған. Даналдан Ғызы, Ғани Алшынбаев, Астана.